Құдайдан айналайын тірі қылған, салсаң бәнден құтылмас құрығыңнан. Құдайым несібемдай көпке шашып, сөзімді ырызғым үшін шырын қылған. Кеткен жоқ ескі сөзім естен шығып, дауысым төмендеп жүр бұрынғыдан. Ой, баяғы өтіп кетті ау шіркін заман, сөзім бір дауысым жоқ былқылдаған. Едәуір 60 жасың ауыр екен, оңай еді 50 менен 40-ың маған. Таусымдай құмар болсаң, ей, естірейін секілді жарықтай ақ сырқылдаған. Ей, сияқты болды даусым жарықтай ақ, айтушы ем жас күнім деу жалықпай-ақ. Өткізіп 30, 40, 50-ді 60 келіп, көрсетіп 70-ті де қол қойды таяп. Барады өтіп кетіп бастан дәурен, жел сөзі не қыламын халықтан аяп. Кәрілік құйқыл жұтып дауысты алды, көзге де нәкәрілатып ауыз салды. Ей, аузымнан тіс белімнен күшімді алып барады бірте-бірте тауысқалы. Айнытып бұрынғыдан ақылды алды, қайткенменен кәрілігі жақын қалды. Өткізіп уақытысындай сәніменен, демеймін жігіттікте уақым қалды. Құдайға зікір тәсбі ойламадым, нәпсіні қартайғанша байламадым. Ей, осыны 17-мде кәсім қылып, алдында не жақсының сайрағамын. Қай жерде жақсылармен жолдас болып, қазымен қарта болды ау шайнағаным. Түңліксіз қараңғы үйге кіретіндей, күтініп күні бұрын ойламадым. Қалмайды қараңғы үйге кірмей бәнде, инедей тесігі жоқ айналаның. Данышпан ақылы көп кемеңгерлер, осының табар мекен айлаларын. Итіне осыншама дос көрсем де, кәнекей маған тиген пайдалары. Ей, кірерміз қараңғы үйге есігі жоқ, иненің жасауындай тесігі жоқ. Мен саған пәлен күнәй барам деген, ажалдың уәделі ай кесігі жоқ. Кесімсіз келсе бір күн ажалымыз, қайтармыз біткендей боп базарымыз. Сұраушы айбатпенен сөз сұраса, жауапқа кеп тұрғайда мажалымыз. Қылғайда мұсылманға сонысын кез, бергізсе сұраушыға жауапты тез. Құдай бір пайғамбар ақ десек егер, онан соң сұралмайды ау көп артық сөз. Жылғы 61-ге жасым келген, кәрілік жігіттіктен басым келген. Бір күні демім бітіп өле кетсем, артымда сөзіме дау қалсын деген. Мырзабек әкем Байжан өзім атым, көтенші затым Қоңырат арғы затым. Ішінде көтеншінің жаманбаймын, жайымды білдіргелі ау жазған атым. Дуадан біз ғарыптау жоқтаңыздар, осыны айтып көрген азаматым. Ой, бәрекелді. Ей, мен дағы домбыраны қолға алдым ғой, Мырзекең термесін толғадым ғой. Жиенім жолбарысқан өтінген соң, бұл жырды өзіңізге арнадым ғой. Ой, бәрекелді. Ой, бәрекелді. Дайындалмаған екен болмайды. Әдемі.